Қоян жылы қазағыма құтты болсын. Ел жұртыма асқаралы ықты болсын. Шаңыраққа түскен келін ұрпақ әкеп, шежірені жалғау үшін жүкті болсын. Ұлы сөздің сөкеті жоқ расымен де, жас шағында отау құрсын әрбір пенде. Құдай бізді көбейсін деп жұп қылыпты, өмір атты жариялап көш керуенге. Ұлан байтақ жерді берген қазағыма, ұлы Алланың кең пейілді ғажабына бейжай қарау лайық емес дәп қазірде, жетісуді күтіп ақ тұр дала мына. Жерге лайық ұлт болайық, миллиардтық еңбектеніп өркендейік қайрат тіс қып. Басқалардан еш жеріміз кем емес қой, ақ адалмыз, пейіл де бар, кең жомарттық. Білім де бар жас ұрпақта оқып жатқан, мына заман талап етер дамып жатқан. Техниканың шырқау шегі ұлтымызға бар мүмкіндігін мейлінше ашып жатқан. Уақыт келді қимылдайтын бәрімізге, қоян жылы қолда енсін елімізге. Өсіп өніп иманды боп қазақ халқы, иешілік жасайық біз жерімізге.